Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, тікелей эфирде кешкі қорытынды жаңалықтар студияда Абылай Мақсұтбек, сурд аудармашы Жангүл Жүнісова, алдымен аңдатпа. Мәдениет саласының қызметкерлерінің еңбек ақысы көтеріледі. Бұл жөнінде президент жолдауында айтылды. Семейде Баста Фест жастар форум өтті. Форум барысында білікті кәсіпкерлер тәжірибелерімен бөлісіп кеңестер берді. Театр маусымы ресми түрде ашылды. Семей қаласының театрлар ұжымы орталық алаңында үлкен қойылым көрсетті. Қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевты қабылдады. Кездесу барысында еліміздің қорғаныс қабілетін нығайту, қарулы күштердің бөлімшелері мен құрамаларының жауынгерлік даярлығын арттыру бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар баяндалды. Сонымен қатар елбасына осы уақытқа дейін өткізілген және жыл соңына дейін жоспарланған ауқымды жаттығулар жайы айтылды. Әсіресе басшылық лауазымдардың санын қысқарту және басқару құрылымын оңтайландыру бойынша жұмыс нәтижелеріне ерекше назар аударылды. Қазақстанның тұңғыш президенті келесі жылы елордада Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 175 жылдығы және Отан қорғаушы күніне арналған әскери парадтың сапалы өткізілуін қамтамасыз етуді тапсырды. Өз кезегінде Нұрлан Ермекбаев Қазақстан армиясының құрылыс және даму бағдарламаларының орындалуы туралы баяндады. Сіз бізге қазіргі заманғы жан-жақты жабдықталған кезгілген жағдайда әрекет етуге дайын армия керегін тапсырған болатынсыз. Қорғаныс министрлігі ағымдағы жылда жауынгерлік әзірлігін, жауынгерлік қабілетін арттыруға бағытталған іс-шараларды іске асырды. Оның ішінде Айбалта 2019 стратегиялық оқу-жаттығу айбын әскери патриоттық жиын өткізілді. Бүгін мемлекет басшысы Қазақстандағы төтенше және өкілетті елші міндетін қоса атқаратын бірқатар мемлекеттің дипломатиялық өкілдерінен сенім грамоталарын қабылдады. Ағарды өткен салтанатты шарада Гана, Гватемала, Дания корольдігі, Зимбабве, Молдова, Сан-Марино, Словения, Черногория, Біріккен Танзания республикасы және Фиджи республикасының елшілері Қасым-Жомарт Тоқаевқа сенім грамоталарын тапсырды. Президент дипломатиялық корпус өкілдеріне саяси диалог пен сауда экономикалық ынтымақтастықты одан әрі дамытуға әзір екенін мәлімдеп, елшілердің жұмысына табыс тілеп, мемлекеттерінің басшыларына сәлемін жолдады. Мемлекет басшысы бүгін сондай-ақ Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының аз ұлттар істері жөніндегі жоғарғы комиссары Ламберто Заньерді қабылдады. Кездесуде Қазақстандағы қоғамдық саяси ахуал, оның ішінде этносаралық қатынастар саласындағы мемлекеттік саясат мәселесі талқыланды. Ламберто Заньер мырза мемлекеттің этностардың тілдерін дамытуға жасалған жағдай мен этносаралық дінаралық келісімнің қазақстандық моделін жоғары бағалады. Қасым-Жомарт Тоқаев кешегі жолдауында белгіленген қоғамның саяси трансформациясы бойынша міндеттер негізінде ұлттық қоғамдық сенім кеңесі жұмысқа кіріскенін атап өтті. Сондай-ақ мемлекет басшысы жастар саясатының жаңа басымдықтары туралы да хабардар етті. Қасым-Жомарт Тоқаев, Шеврон компаниясының директорлары кеңесінің төрағасы және бас атқарушы директоры Майкл Уиртті қабылдады. Кездесуде мұнай саласындағы бірқатар жобалар жайы мен аталған компания мен әріптестіктің келешегі туралы жаңа инвестиция тарту мәселелері сөз болды. Майкл Уирт біздің елмен маңызды серіктесі болып келе жатқанын атап өтті. Компаниядағы қазақстандық менеджерлердің кәсібилігін жоғары бағалады. Қазір компаниядағы басшылық құрамының 77% Қазақстан азаматтары, бұл көрсеткіш әріптестікті арттыруға сеп бола бермек. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі атты халыққа жолдауында көптеген игі бастамаларды көтеріп, елдің дамуына қажетті нақты тапсырмалар берді. Мемлекет басшысы маңызды құжатта мемлекет пен қоғам арасында сындарлы диалог құру арқылы еліміздің тұрақтылығын нығайтуға және өсіп өркендеуіне бағытталған шаралардың негізге алынғанын атап өтті. Жолдауда әсіресе әлеуметтік саясат, мемлекеттік институттарды нығайту, азаматтардың құқығы мен тәуелсіздігін қорғау, экономиканы жаңғырту, халықты әлеуметтік қамсыздандыру мәселелері айрықша көтерілгені қуантады, дейді семейліктер. Еліміздің президенті
Қасым-Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдауын зейін қоятындап отырып, мен өзіме көп ой түйдім. Адамға ең керегі білім ғой, білімнен ешқандай жаңа капиталды аямау керек деп айтып жатамыз. Сол білімдерін жетілдіруге және баспанасы бар адамның өмірге деген құштарлығы да сенімі де арта түседі. Сондықтан осы жағы маған қатты ой түйгізді және осыны жақсы өзім қолдадым осы зейнетақы қорынан адамдар өзінің қажеттіктеріне пайдалануға жағдай жасалса, бұл нұр үстіне нұр болып, халқымыздың әл-ауқаты жағдайы жақсарып, тұрмысы одан да жақсара түсе ме деген ойдамын және сенемін. Жолдауын қолдаймын, себебі болашақта мен ұлдарыма үй алып беремін, ұлдарым үйсіз отыр. Өзім қазір үй алып, не ауылдан енді ғана кеп ипотекада төлеп жатырмын. Бұл енді өте жақсы болар еді бізге, жақсы көмек болар еді ондай действительно іске асатын болса. Президент жолдауын мәдениет қызметкерлері ерекше қуанышпен қабылдап жатыр. Әлеуметтік жаңғырудың жаңа кезеңі жайлы айтқан мемлекет басшысы бұл сала мамандарының келер жылдан бастап еңбекақысын өсетіндігін жеткізді. Осы күнге дейін табысының аздығынан мәдениет қызметкерлері көптеген мемлекеттік бағдарламалардан қағылып келді. Соңғы кезде лайықты кадрлар да азайып кеткен. Сондықтан сала қызметкерлерінің жалақысын жоғарылату олардың мәртебесін арттырып әлеуметтік жағынан түзетуге септігін тигізбек. Анар Төлеубаева Семейдегі облыстық тарихи өлкетану музейінің жоғары дәрежелі қызметкері. Музей ісінің дамуына зор үлес қосқан білікті мамандардың бірі. Сала қызметкерлерінің бүгінде алып жүрген еңбекақылары лайықты емес деп санайды. Өйткені елдің тарихы мен мәдениетіне қатысты мол мұраны сақтап, өскелең ұрпаққа жеткізу үшін мекеменің жұмысы өте күрделі. Бүгін ғана келген қызметкердің зарплатасы, еңбекақысы 40-50 мың. Мысалы, мен осы өлкетану музейінде 10 жыл қызмет атқарам. Музейдің жоғары дәрежелі маманымын. Алғаш келгенде менің еңбекақым 27 мың болған. Енді 10 жылда аз уақыт емес, 10 жылда мен көтерген зарплатам қазіргі уақытта 80 мыңға, енді ғана міне бір ай бұрын менің еңбек жалақым 80 мыңға көтерілді. Қазір Семей қаласында 47 мәдени мекеме жұмыс істейді. Музейлер, театр, кітапхана, клубтарды қосқанда 800-ден астам маман еңбек етеді. Олардың жалақысының ең төмені 55-57 мың теңге болса, жоғарысы 67 мен 80 мың теңге аралығында ғана. Жеткілікті түрде көңіл бөлінбей келе жатқан сала мамандарының әлеуметтік жағдайын жақсарту бойынша президент тапсырмасын Семейдің мәдениет қызметкерлері ерекше қуанышпен қабылдады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауын бәріміз естіп, әсіресе мәдениет мекемелерінің қызметкерлерінің төбесі көкке бір елі жеткенде қуанып жатыр. Өйткені білесіздер, кез келген жерде өтетін жаңағы мемлекеттік, ұлттық, әрбір кәсіби мерекелер болса да, тікелей мәдениет мекемелерінің, мәдениет қызметкерлерінің қатысуымен жүзеге асады. Мәдениет қызметкерлерінің жалақысының аздығы оларға мемлекеттік бағдарламалар арқылы баспана алуға да мүмкіндік бермей келген. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев алда білім беру мен денсаулық салаларына жасалып жатқан міндетті әлеуметтік жеңілдіктер мәдениет саласының мамандарына да берілуі керектігін тапсырды. Шығыс Энерготрейд компаниясы Каспи Банк акционерлік қоғамымен арасындағы шарттың бұзылғандығы туралы хабарлайды. Бұл дегеніміз енді тұтынушылар электр энергиясы үшін төлемдерді аталмыш банк арқылы жүзеге асыра алмайды. Электр энергиясы үшін ақы төлеу тәсілдері мен орындары туралы толық ақпаратты серіктестіктің интернет сайтынан немесе Шәкәрім даңғылы 156 мекенжайы бойынша серіктестіктің бас ғимаратында орналасқан дербес қызмет көрсету орталығынан алуға болады. Қазіргі уақытта төлемдерді қабылдау бойынша қызметтерді жақсарту мақсатында энергиямен жабдықтаушы ұйым бірыңғай төлем құжатын және онлайн қызмет енгізу бойынша іс-қимыл жоспарын әзірледі. Ол барлық коммуналды қызметтерді біріктіреді және тұтынылған электр энергиясы үшін төлемді онлайн режимде аударады. Аталған жаңашылдықтар серіктестік пайдасына төлемдерді қабылдау бойынша қызмет көрсететін барлық серіктестіктердің қалауына ұсынылады. Семейде баста ФЕС жастар форумы өтті. Шараны Атамекен кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырды. Бизнесті қолдаудың мемлекеттік бағдарламалары аясында жастар өз ісін ашу үшін базалық білім алған болатын. Форум барысында білікті кәсіпкерлер тәжірибелерімен бөлісіп кеңестері берді. Сондай-ақ жас кәсіпкерлерді президенттің микро шағын бизнес компанияларын 3 жыл мерзімге салық төлеуден босату туралы тапсырмасы қуантты. Баста атауының өзі жастарды өз ісін бастауға шақырады. Ал оның табысты болу үшін кездесу спикерлері тек табыс табу тарихымен ғана емес, өз кәсіптерінде кездестірген кедергілер мен қателіктер туралы да айтып берді.
Этим мероприятием мы обеспечим связь поколений. Бұл іс-шарамен біз ұрпақтар сабақтастығын қамтамасыз етеміз. Яғни 90-шы жылдар істерін бастаған кәсіпкерлер қазіргі ұрпақтың дамуына елеулі үлес қосу керек деп санаймын. Бұл шара Қазақстандағы кәсіпкерлікті танымал етуге мүмкіндік беріп, ісін жаңа бастаған кәсіпкерлерге қолдау көрсетеді. Бастафест форумы жас кәсіпкер жобасы аясында өтуде. Оның мақсаты ел бойынша 20 мың жас және болашағы бар адамдарды оқыту. Олардың 5 мыңға жуығы өздерінің стартап жобаларын жүзеге асырады. Семейдегі форумға ауылдық округтерден 70-ден астам адам келді. Олардың бірі Асхат Қайратұлы. Ол Абай ауданынан компьютерлік техника мен ұялы телефондар жөндейтін қызмет көрсету орталығын ашуды жоспарлап отыр. Оның айтуынша, қазірде шағын және орта кәсіпкерлікті дамытуға белсенді түрде қолдау көрсетілуде. Сондықтан өз ісін бастау алдында мұндай форумдарға қатысу өте маңызды. Көптеген бизнестер ашылады, бір-екі жыл жабылып қалады. Неге? Өйткені жұмысты білмейді ары қарай. Өз бізге қазір тренер көп нәрсе үйретті. Қалай істеу керек, не істеу керек, клиенттермен қалай жұмыс істеу керек, соның бәрін үйретті бізге. Енді осы нәрсе арқашын болып отырса, бізде кәсіпкерлер көбейеді, жұмыссыздық азаяды деп ойлаймын. Айта кетерлігі, үздік жобаларды жүзеге асыру үшін 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде грант бөлінеді. Оған 18 бен 29 жас аралығындағы жастар қатыса алады. Бүгінгі таңда бизнесті қолдаудың мемлекеттік бағдарламасы аясында 11 мыңнан астам жас табысты кәсіпкер атанып үлгерді. Сондай-ақ жас кәсіпкерлерді президенттің микро және шағын бизнес компанияларын 3 жыл мерзімге салық төлеуден заң жүзінде босату туралы тапсырмасы қуантты. Бұл біздің бастамамызға үлкен қолдау болмақ, дейді болашақ кәсіпкерлер. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей телеарнасы. Қазақстанда азық-түлік бағасы өсті. 2019 жылғы тамыз айындағы азық-түлік тауарларының құны 2018 жылдың тамызындағы көрсеткішпен салыстырғанда 9%-ға өскен. Статистика комитетінің мәлімдеуінше нан өнімдері мен жармалар, ет, балық және теңіз, сүт өнімдері, жұмыртқа, май, көкөністер, қант, кондитерлік өнімдер, сусындар және алкогольді ішімдіктер қымбаттады. Керісінше маусымдық жеміс-жезек арзандаған. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаламызда латын әліпбиін түсіндіру бойынша жаңа емле мазмұны мен құрылыматты семинар өтті. Шара барысында Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігіне қарасты Шайсултан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми тәжірибелік орталығының ғалымдары жергілікті ұстаздарға дәрістер оқып тәжірибелік сабақтар ұйымдастырды. Латын әліпбиіне көшуде білікті оқытушыларды дайындау және оқытудың маңызы зор. Осының аясында ұйымдастырылған семинардың мақсаты тіл мамандарын оқытып қана қоймай, олардың пікірін білу. Өйткені емле ереже қалыптасу үстінде оның көптеген қиындықтары да бар. Яғни ғалымдар қоғамның тілдік келбетін, ең бастысы қазақ тілінің төл табиғатын сақтап қалуға назар аударуы керек, дейді ұйымдастырушылар. Жалпы қай өңірде де латын қабылдауы жақсы, халық қолдады бұл үлкен мәселені. Енді мәселе соны жүзеге асыруда. Қазіргі кезде былтыр біздің жұмысымыз орфографиямен байланысты болып, орфография жылы болған, емле ережені мақұлдады үкімет, ұлттық комиссия премьер-министрдің қасындағы, биыл оны оқыту үйрету әдістеме жылы. Яғни біз бар жерде оқып жатырмыз. Жаңа емле құрылымы мен мазмұны тақырыбындағы 12 сағаттық семинар 2 күнге созылды. Шара аясында өңірлік оқыту орталықтарының оқытушылары мен әдіскерлері және мектеп мұғалімдері жаңа әліпбимен танысып, дыбысталу және жазу ережелері туралы ақпарат алды. Семинар барысында қатысушылардың материалды оңай игеру үшін инновациялық әдістер қолданылды. Мектеп мұғалімдері үшін де бұл өте маңызды болғандықтан осы екі күндік курста көптеген нәрселер, жаңа орфографиялық ережелердің негізгі ерекшеліктері, ондағы болып жатқан қиындықтарды бірге талқылау дәрісі деп айтуға болады. Яғни бұл әлі де жалғасын табатын дүние. Осымен бүгін бәрін біз бір үйреніп қойдық, ертең сабақты береміз деген сөз емес. Семинар қорытындысы бойынша қатысушыларға сертификаттар табыс етілді. Мұндай жұмыстар өңірлерде 2025 жылға дейін жалғасатын болады. Рысқұмат Васвалия Сәбитұлы, Семей телеарнасы.
Театр маусымы ресми түрде ашылды. Семей қаласының үш театр ұжымы орталық алаңда үлкен қойылым көрсетті. Биыл әдеби кейіпкерлердің қатысуымен флешмоб театр ғимарат алдында концерт ұйымдастырылып, маскарад кезінде әртістер көрермендердің театрдың басты жанрларымен таныстырды. Шығармашылық шараны қала әкімі Ермак Сәлімов, қалалық мәслихаттың хатшысы Бейсенбек Ақжалов пен тұрғындар тамашалады. Биыл театр маусымының ашылуында тұрғындар үшін ерекше тосын сый әзірленді. Орталық алаңда әдеби кейіпкерлер флешмоб биледі. Ағымдағы жылы алғаш рет үш театр ұжымы бірігіп көрермен назарына шоу бағдарлама ұсынды. Әртістер оркестрдің орындауындағы концерт пен маскарад арқылы көрермендерді театрдың үш басты жанры комедия, драма және фарспен таныстырды. Ал театр фойесіне белгілі қойылымдардың көріністерімен безендірілген фотоға түсуге арналған алаңдар жасалған. Мұнда әр адам кейіпкердің костюмін киіп естелікке суретке түсуге мүмкіндік алды. Меніңше көрермендер лық толы, осындай мерекелік көңіл-күймен басталды. Енді әрмен қарай жылымызды осындай сәтті мерекелік көңіл-күймен де аяқтаймыз деп ойлаймын. Алдымызда келе жатқан фестиваліміз бар. Бір жылдық сезонымыздың ашылуы салтанатты кешін бүгіннен бастап бүгінгі көңіл-күйден байқауға болады деп ойлаймын. Абай атындағы қазақ музыкалық драма театры, Достоевский атындағы орыс драма театры, Дариға жастар театры маусым ашарды бір мезетте мәңгілік атты шоу бағдарламамен бастады. Жаңа маусым әрдайым көптеген премьераларға толы. Осы жолда Достоевский атындағы театр ұжымы көрермен назарына Николай Гогольдің шығармасының желісімен жазылған ойыншылар атты жаңа қойылымын ұсынады. Новый виток его работы. Бұл оның жаңа жұмысы. Біз үшін де жаңалық. Қойылым өте күлкілі және өте қызықты. Біз әр маусымды жарқын, әрі есте қаларлықта етіп жасауға тырысамыз. Ал Абай атындағы қазақ музыкалық драма театрының әртістері көрермендерді жаңа маусымда не күтіп тұрғанын құпия сақтауда. Ну, конечно, есть и свои небольшие секреты. Әрине, біздің театрдың өзіндік құпиялары бар. Бірақ біз көрермендерді ең қызықты, ой салатын және жұмбақ спектакльдермен таң қалдырамыз деп үміттенеміз. Әзірге көрермен үшін кейбірі құпия болып қалмақ. Атап өтерлігі барлық үш театрда көрермендерге бай. Олардың арасында маусым ашарда жіберіп алмауға тырысқан тұрақты өнер бағалаушылары да бар. Многих именитых артистов, да, я повидала. Көптеген танымал әртістерді көрдім. Мен негізінен классикаға таңдау жасаймын. Маған қазақ тіліндегі жарғанат спектаклі ұнайды. Қойылым әртістердің музыкалық нөмірімен аяқталды. Қала әкімі Ермак Сәлімов өнер адамдары үшін көрермендердің қошеметінен асқан құрмет жоқ екеніне тоқталды. Сондай ақ қойылымнан кейін театр жетекшілері ең үздік театр костюмі байқауының жеңімпаздарына биылғы барлық спектакльдерге тегін кіруге мүмкіндік беретін сертификаттар табыс етті. Рыскүл Мадвасова, Диана Төлеуер, Нұрқалелов, Семей телеарнасы. Және соңғы ақпарат, қала әкімінің баспасөз қызметінің мәліметінше жылу беру мерзіміне дайындық жұмыстарының басталуы мен су құбырларына қажетті қондырғыларды орнату бойынша жөндеу жұмыстарының жүргізілуіне байланысты 3-ші қыркүйектен 9-ші қыркүйекке дейін 1-ші жылу энергетикалық орталығының жұмысы тоқтатылады. Аталған мерзімде ыстық су уақытша болмайды. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semitv.kz сайтынан көре аласыздар. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осы. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.